Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, арнада Хақ пен Қара хабары, сіздермен бірге Нұрлан Әлімбаев. Құрметті көрермен, мен біріншіден бүгін студиямызға келген қонақтар таныстыра кетейін. Зайра Абдуллаева, Freedom Finance компаниясының директоры, сонымен қатар жеке инвестор Абдулла Қожанов. Студиямызға қош келіпсіздер. Алғашқы сауал өзіңізге, Зайра ханым. 2012 жылы елімізде халықтық IP бағдарламасы қолға алына бастады. Бүгінде 5 жылдың жүзі болды. 5 жылда қандай белесті бағындырдық? IPO дегеніміз ағылшынша Initial Public Offering, ағылшыннан аударған кезде бастапқы қоғамдық ұсыныс деп айтылады. Ал бізде мынау жаңа халықтық IPO дегеніміз екі этаппен жүрген. Біріншіден бізде Қазтрансойл компаниясы 2012 жылы шыққан, бастапқы бағасы 720 теңгеден шыққан еді. Қазіргі таңда бағасы бүгін күні 1413 теңге болып тұр. Одан бөлік олар осы компания ең дивидендтік компанияның атағын алып отыр. Неге десеңіз, жылына, жыл сайын олар жақсы дивиденд беріп келе жатыр. 5 жылда екі есе өсіп отыр. Әрине. Солай ғой, бүгінгі таңда IPO бағдарламасы бойынша елімізде қанша компанияның акциясы сатылымға шығарылды? Енді бізде акция, облигация дейміз, 48-50 компаниядай бізде қазір шығарылған. Қанша адам акциялары болды? Тек қана осы Freedom Finance компаниясының өзінде 50 мың акционерлер бар, инвесторлар дейміз ғой, акция алып атқан вообще. Ал тек қана Шымкент деп енді біз бөлмей қояйық, бірақ 40-50 мың қазір тазасымен инвесторларымыз өзіміздің Freedom Finance компаниямызда. Түсінікті. Freedom Finance компаниясында ғана деп қалдыңыз, басқа компанияларда бар ма? Әрине, бізде негізі kasia.kz дейміз ғой, сонда барлық брокерлық компаниялардың несі аттары тұрады, өздеріңізді біліп аласыз, оның ішінде мынау Қазпочта да бар, басқа да көп компаниялар бар, енді халықтың аузында жүрген Қазпочта дейміз ғой, содан бастап елдер бұрын Freedom Finance мысалы филиалдарын ашпаған кезде Қазпочтамен жұмыс жасаған. Атақ, ондай компаниялардың біразы бар. Демек, саны бұдан да артуы мүмкін? Да, 20-30 компаниядай бар, ол халық финанс дейміз, жаңағы біраз компаниялар бар ғой. Солармен де өздер қалауынша жұмыс жасайды. Ал енді қандай компания, қандай брокерлік компания таңдау керек деген, ол басқа сұрақ енді, оны кейінірек айтсам да болады. Түсінікті, рахмет. Абдулла мырза, сіз жеке инвесторсыз, халықтық IP бағдарламасы бойынша акция сатып алған азаматтардың бірісіз. Қалай келдіңіз бұл салаға? Бұл салаға мені ең біріншіден итермелеген мынау Қазақстан Республикасының халықтық IPO бағдарламасы болатын. Халықтық IPO бағдарламасынан естіп біліп, осы 2014 жылы Шымкент қаласында Freedom Finance компаниясы ашылғанын естім. Есткеннен кейін өзім келіп, осыларға клиент болдым. Осы Freedom Finance компаниясына. Алғашқыда қанша акция сатып алдыңыз? Мен алғашында мен 1 миллион 417 мың теңгеге акция сатып алдым. 1 миллион 417 мың акция сатып алдым. Алғашқыда қорқыныш, үрей болмады ма сізде? Менде қорқыныш, үрей болғанда мен шынымды айтайын, бұл қорқыныш, үрей болған жоқ. Өйткені мен алдында мынау теледидар арқылы көріп жүретін, кітаптар оқитын, осы именно қор нарығы туралы. Мен шынымды айтсам, өзім бір сондай өз-өзіме сеніп келдім. Сөйтіп, әр акцияның 505 теңгеден Кигок компаниясының акциясын сатып алдым. 1 миллион 400 мың теңгеге? 1 миллион 400 мың теңгеге. Сол акцияңыз қазіргі таңда қанша пайызға өсті? Қазіргі қанша пайызға өскенде, қазір мен 505 теңгеден алатын болсам, қазіргі таңда ол акцияның құны 1481 теңгеден тұрып тұр. Сонда қанша пайыз болып тұр? Енді есепте беріңіз, так, 300 пайыздай. Зайра ханым, бізде осы акцияны сатып алар кезде қандай да бір шектеулер бар ма? Халықтық IPO-да 7 миллион теңге шектеулі қойған бір адамның қолына. 7 миллионнан асса?
сатып ала алмайсың. Иә. Бір жеке бір адамға, иә, бір адамға халықтық IPO болған кен, ол мысалы екінші этаппен жүрген бізде Кико компаниясы жаңағы мына Абдулла айтып атқандай, бізде 505 теңгеден шыққан акцияның құны жаңа айтып отыр қой 300%-ға дейін. Өсіп келе жатыр, одан басқа тағы да дивиденд алып жатыр. Сіз жаңағы айтқандай, бұл Киго компаниясы, мысалы, олар, ол кісілер келген кезде Freedom Finance-қа келді қорқыныш дейсіз, ол кісілер келіп акцияны алған кезде Киго компаниясына сеніп келді. Бізде свет беріп отқан жалғыз компания болған екен, ол жақсы өсіп, қазір дамып келе жатқан компания болған екен, адамдар салды. Ал, Қазақстанның кезілген азаматы. Иә, Қазақстанның кезілген адамды азаматы қатысалады. 18 жастан асу керек деген ондай шектеулер жоқ. 18 жастан асса, мысалы, өзі келіп істейбереді, 18-ге дейін тек ата-анасымен келіп шот ашып, ол кісілердің рұқсатымен алуға болатын еді. Түсінікті. Абдулла мырза, сіз Қазақстандағы емес, жалпы Америкада АКШ мемлекетінің де акционері екенсіз. Қалай ол елмен біздің елде қандай өзгешелік бар, қандай айырмашылық бар? Ол елмен бұл елдің айырмашылығы біріншіден ол ақша бірлігінде. Мысалы, бірінші Қазақстанда теңгемен жүргізілсе, барлық акцияның құндары ол жерде ақш долларымен жүргізіледі. Және де ол Америка қорнарығы ол бұрыннан ескі қорнарық болып саналғандықтан өте ликвидный. Ликвидный қор нарығы болып есептеледі. Ол жерде ол жердегі мысалға айтатын болсақ, көптеген бүкіл әлемге әйгілі компаниялардың акциялары именно сол ақш биржасында сатылады. Соның алып сатумен айналысып сіз мысалы күнделікті өзіңіз алып сатып пайда тапсаңыз болады. Немесе үлкен компаниялардың дивиденд арқылы сізге пайда келеді. Барлығы сол ақш долларымен келеді сізге. Жалпы бұның ешқандай қиындығы жоқ. Түсінікті. Өзіңіз жақсы білесіз. Біз қазір айтып отырмыз. Әрине, бұл біраз адамға түсінікті, біраз кісілерге түсініксіз болып отыратын жай бар. Өйткені қаржылық сауаттылық деген бар. Бізде сіз енді осы бір компанияның директорысыз. Жеке пікіріңіз болсын. Бізде жалпы оңтүстік Қазақстанда, Қазақстанда азаматтардың қаржылық сауаттылығы қай деңгейде? Енді деңгей деп айтуға да қиындау болады, неге десеңіз, деңгейлік деңгейде да қоя алмайсыз бұл жерде. Қазір көп жаңағы айтып отқанда сетевой маркетинг дейді, басқа да біраз дұрыс емес компаниялар көбейіп кеткен, сондықтан біздің Қазақстан азаматтары біраз күйіп жатқанын естіп отырсыздар. Акция деп олар құлағында естігендері бар, бірақ ол қай жақтан шынымен ол акция ма, ол жағын білмейді. Сондықтан біздің азаматтарға айтатынымыз, біздегі қазіргі кезде бізде мысалы Freedom Finance-та басқа да компанияларда акцияны қалай алу керек, ол неден басталады деген сияқты оқулар болады. Соған келіп оқыса да болады. Қанша уақытқа созылады ол? Бір апталық оқу. Демек, қаржылық сауаттылығын көтеріп алуға болады. Әрине, оған сертификат та береміз. Абдулла мырза, өзіңіз жаңа айтып өттіңіз, бір ғана АКШ мемлекетінде мыңнан аса компанияның акциялары сатылымға шығарылады. Жалпы IPO, халықтық IPO бағдарлама мықты жұмыс істеп жатыр дедіңіз, иә? Бізде қазіргі таңда кемшін тұстар көп. Өзің жақсы білесіз, 5 жыл болды. Бірақ алғашқы кезде халықтық IPO болады деген бағдарлама қазіргі таңда бір үні алыстан естіліп жатқан бір дүние сияқты. Не себеп? Не себеп болғанда мен ойлаймын, мынау әлі де басында айтылды, көтерілді. 2014-ке дейін, 15-ке дейін айтылды, 16-17-де кем деген. Халықтық IPO бағдарламасының кім ала алады, қалай ала алады мәліметтер жоқтың қасы. Оныңыз өте орынды сұрақ, өте орынды сұрақ. Мынау 2012 жылдан басталған халықтық IPO бағдарламасында екі компания Қазтрансойл және 2014 жылы Кегок компаниялар шыққан болатын. Одан кейін енді мемлекет тарапынан халықтық IPO уақытша тоқтатылып тұр. Может, кейін 2018-де деп жатыр. Air Astana, мысалға, Kazatomprom, Kazatomertrans, Қазақстан темір жолы деген компаниялар шығады деген хабарлар бар.
Ал енді сол халықтық IPO үлкен бір барлық халыққа бүкіл Қазақстан бойынша үлкен информация таратты десе болады. Халықтар сол кезде сол информация бойынша алды. Ал енді қазіргі жағдай кезде халықтық IPO-дан бөлек Freedom Finance компаниясы өзінше бөлек IPO жасап жатыр әр жылдары. Мен тоқтала кетейін. 2015 жылы мынау Шығыс Қазақстан облысындағы бас компаниясы IPO-ға шығарды. Әр акциясын 21 000 теңгеден шығарды. Қазіргі 270%-ай өсті, қазіргі жаңағы бағасы, оның нарықтық бағасы 58 000 теңгені құрайды. 58 000 теңге. Одан кейін 2016 жылы тағы да компания шығарды, Freedom Finance компаниясы. Ол Ақтөбе метал құрастыру зауыты. Оның әрбір акциясы 11117 теңгеден шықты. Қазіргі бағасы одан артық болып тұр қазір. Одан кейін осы 2017 жылы Банк Астана шықты. 1150 теңгеден шығарды. Сөйтіп қазіргі бағасы ол жақын арада 1341 теңгеге дейін көтеріліп тұр. Демек, бұл компания әр шығарған кезде компания бұл тексеріп, жаңа қаржылық жағдайын тексеріп, перспективасын тексеріп, одан кейін барып IPO-ға шығарады. Түсіңіз ба? Жаңа сіздің сұрағыңыз неге халықтар әлі білмейатыр деген неңіз ғой? Бұған менің ең бірінші айтатыным, әлде де мынау пропаганда жетіспейді. Қандай? Қазақ тілінде. Қазақ тілінде әлде де мынау информация жетіспейді, хабар жетіспейді. Түсіңіз ба? Мысалға, кез келген жерді қараңыз, интернет, радио, телевизор, көбінесе орыс тілінде, немесе ағылшын тілінде, немесе басқа тілде. Ал қазақ тілінде ондай бағдарламалар өте аз. Түсіңіз ба? Сол үшін мынау Атамекен деген канал шықты ғой бізде. Сол Атамекен деген канал мен өте қолдаймын. Әрдайым көріп отырамын. Мысалы, сондай бір жетіспейтін нәрсесі информация жетіспейді халыққа. Сіз енді халықаралық деңгейдегі инвестор ретінде айтыңызшы, не істеу керек? Біріншінде халыққа жаңа айтқан бір информация, екінші қаржылық сауаттылық. Көтеру керек. Қаржылық сауаттылықты көтеру керек. Одан ешқандай бұл акцияға салған қорқудың қажеті жоқ. Келісесіз бе бұл пікірмен? Біраз айтқаны біраз дұрыс деп ойлаймын. Адамдарға жаңағы бізге адамдар ақшам жоқ, аз деген сияқты, оларда көп өздеріне өзір жолдарын жауып отырады. Біріншіден мынау жаңағы айтқандай Кигог акциясы қазіргі таңда Қазтрансойл деп атырмыз 1385 теңге мысалы. Көтеріліп отыр, жыл өткесе көтеріліп отыр. Жыл сайын көтеріліп отыр, өздері біледі, қандай бір дана ала ма, жүз дана алады ма деген сияқты, ешқандай шектеулі қоймайды. Ол өзінің, мынау жеке шөтіні өзі қожайын болады. Қашан сатам десе де, мысалы, қазір-қазір алып қойды, біраз уақыт өткен соң, мысалы, ақша керек болып жатыр десе, ол акциясын сол мобильный приложение телефоннан ақ қазір алуға болады. Трейдернет деген жақсы программамыз. Ақшасын шығарғысы келсе де телефоннан ақ шығара береді. Өзің жеке шөтіне. Енді халық тарапынан қарапайым халық тарапынан соншалықты қызығушылықты біз көріп отқан жоқпыз. Не себеп? Жаңағы айтқанда информация. Ақпарат өте аз адамдарға осы айтып көрсету отыру өте қиын. Бізде уже адамдарымыз, халқымыз сенбейді еш нәрсеге. Сондықтан олар білмейтін бір жақсы несі бар, кемістігі бар. Ол бұлар келген кезде, мысалы, Freedom Finance-қа ақша салдым деп ойлайды. Оларға жеке шот мынау ашылатын, өздері ақша салатын жері, ол Национальный банктің центральный депозитариясы деп айтылады. Сонда шот ашылып, сол Национальный банк центральный депозитариясында ақшасы да, құнды қағазы да сонда сақталынады. Ақшасын алған кезде де олар центральный депозитарияны алады. Мысалы, олар Freedom Finance ертең жоқ болып кетсе, мен қайда барам деген сияқты. Мен айтам, мынау тұрған Қазпоштаға бара беріңіз. Менде мынандай центральный депозитарияда шот бар. Со жақта мен акциям бар, сон сатып, сонша ақшасын алсам, немесе тағы да үстінен салсам деген олар өздері
соны білу керек, да, біріншіден. Олар қорқып үйреніп қалған адам сондай болады өзі. Демек, біріншіден ақпарат аз, екіншіден халықтың қаржылық сауаттылығы төмен. Өте төмен. Айтуға болады. Да. Қазақта жақсы сөз бар, күріштің арқасын күрмек су ішеді дейді. Жаңа сетевой маркетинг деп айтып кеттіңіз. Ондай компаниялар қазір көбейіп кеткен. Жалпы осылар халықтық IPO-ның жүзеге асуына ілгері жүруіне тосқауыл болып отыр ба ойлайсыз ба? Әрине, елдерге бізде айтады ғой адамдарға, міне осынша саласың, сонша аласың деп айтқан кезде адамдарымыз өздері тез ақшаны алып алсам деп ойлайды. Түсінікті, сіз енді білдей бір компанияның директорысыз. Бұлардың солай болуы мүмкін бе? Жоқ. 100 мың салса, бір айдан кейін 200 мың алу мүмкін емес. Енді қайта жатқан батпан құйрық дегенде өзіңіз білесіз, жайдан жай ақша келмейді. Оны да финансовый жаңа құралға салып, соның пайызы бар. Бізде, мысалы, Қазақстанский фондовый рынокте, мынау касседе дейміз ғой, ақша салса, міне Абдул айтпақшы, қазіргі таңға шейін, мына 2-3 жылдың ішінде Киго компаниясы 300% беріп отыр. Оны салып алып, қазір аламын десе, әрине, ол бір айдың ішінде сізге жаңағы бірге бір қосып береді деп айта алмаймын. Әрине. Халықтық IPO бағдарламасының халыққа қандай пайдасы бар? Халыққа пайдасы бар, біріншіден ол адам акция сатып алған кезде, біріншіден ол акционер атанады. Екіншіден ол екі түрлі пайда табуы мүмкін. Біріншіден акцияның бағасының өсуінен, екінші жыл сайынғы немесе жарты жыл сайынғы, квартал сайынғы дивидендтен пайда табуы мүмкін. Түсіңіз бе? Осы. Жаңа, мен айтып кетейін, елдеріміз, мына халқымыз әлі дивиденд дегенде де көп нәрсе, ол қайдан, ол не екенін түсінбейді, да? Соны кішкене айта кетсем, дивиденд дегеніміз, мынау сіз мысалы Киго компаниясын алдық дейік, сіз ол компанияның акционерісіз, өзіңіздің жеке үлесіңіз бар, акциядан пакетіңіз бар дейік. Ол компания өзінің пайдасын өстіп дивиденд ретінде акционерлеріне бөліп беретін ақша, сондықтан ол дивиденд дегенде, ол дивидендті де әр компания өзі шешеді. Ол, то есть, акционерлер жиналып, қанша пайыз беретінін шешеді. Мысалы, бір компаниялары бар, ол компания мен ары қарай даму үшін ол ақшаны қазір дивиденд ретінде бермеймін дейді, ал біраз компаниялар, олар қазіргі пайданы, мысалы, 40%, 50%, немесе 99% осы халқымызға таратып береміз деген өздерінің шешімдері болады. Дәл қазіргі таңда, оңтүстік Қазақстан облысы бойынша айтсақ болады, ең төменгі акцияның құны мен ең жоғарғы акцияның құны қанша теңге, қандай компаниялар олар? Бізде ең арзан тұратын ол Халық банк. Бірақ Халық банк дегеніміздің өзінде бір жылдың ішінде ол 200%-ға жетіп қалды көтерілуі. Ол былтыр мысалы 35 теңге болатын болса, қазір 81 теңгеден асып тұр. Ең жоғарғысы жаңағы айтып отқандай біздегі бас компаниясы, жаңағы айтты, Шығыс Қазақстан облысындағы, жаңа соны айта кетсем, мысалы, бұл ешкімге танымайтын кішкентай компания еді. Бірақ ол компанияның жерінде жаңағы мыспен никелі бар компания еді. Сондықтан біз халқымызға 21 мың теңге, 821 теңгеден саттық. Олар завод, 800 тонна шығаратын завод салынды. Одан кейін бұл компанияны біз Петербургте шығардық. Акциясы қазір Петербургта да сатылады. Сондықтан бұл компания сол ақшаға 1400 тонна руды шығаратын завод тағы соқты. Одан енді 1400-ге жеткізеді деп ойлаймыз. Сондықтан бағасы қазіргі таңда 57 мыңнан асып тұр. Қанша пайыз сонда? Жаңағы айтып кеткенде 270 пайыз. Да. 270 пайыз. Мысалы үшін қазіргі таңда бізде халықтың арасында үрей бар. Ол жасырын емес. Егер мен акционер болсам, ертең ол компания әртүрлі жағдаймен банкрот болып қалған жағдайда, мен қалай акциямды қайтарып алам, не болмаса қалай қаржымды қайтарып алам деген сұрақ барлық адамда бар. Қарапайым мысал,
банкке барып депозит ашсаңыз, мемлекет қанша? 10 миллионға дейін кепілдік береді. Өзі кепілдік береді. Ал бұл жүйеде қалай кепілдік бере ме мемлекет? Мемлекет, жаңағы айтқанда национальный банк дейміз ғой бізде, қазақстанский фондовый рынок бар. Әр компания шығарған кезде, ол мынау публичный дейміз ғой, адамдарға таза аудиттан өткен отчеттарын көрсетеді. Ол жақсында, жаманында көрсетіп отыру керек, әр контрактысын дегенде. Сондықтан бұл жаңағы, сіз айтқандай, банкротқа ұшырайтын компания болатын болса, ол компанияның активтері бар. Активтерлер барлықтары сатылып, сол собрание акционеров өтіп, кімге қанша пайызын бөліп, ақшасын береді. Ақшасын береді. Демек, құнсыздан, мысал үшін, 2000 теңгеге бір акцияны, 2000 теңгені сатып алған адам, егер жаңағыда жағдай болған кезде, 2000 теңге қайтар балалы ма? Негізі қайтар қы болады, бірақ мен естімше, ондай компания болып көрген емес. Демек, шарықтауға да, құлдырауға да дайын болу керек, солай ғой? Әрине. Рискті білесіз ғой. Бұл рискті өзі Фредин финанс компаниясының оқытатын бағдарламалар бар. Рискті қалай төмендетуге болады деген. Рискті төмендетуге болады деген, барлық ақшаңызды тек қана бір акцияға салмай, әр тараптан дұру керек. Диверсификация дейді ғой. Әр тараптан дұру керек. Әр акцияды әр тараптан дұрып, бірнеше компанияның акциясын алып, әр сектордан алып қойсаңыз, мысалға, тамақ өнеркәсібі деген сияқты, өндіріс, текстиль деген сияқты мысалға, әр түрлі акциядан алып қойсаңыз, сіздің жаңағы рискіңіз төмендейді. Түсініңіз бе? Риск төмендейді. Анау мақал бар ғой, не клади яйца в одну корзину деген сияқты. Барлық жұмыртқаны бір акцияға салуға болмайды. Осыны халыққа бір ескерту керек. Мен бұл саланы кішкене зерттедім, сонда бір байқағаным. Кеңес одағы мемлекеттерінің құрамынан шыққан елдерде, мәселен, Ресейде тағы бір-екі мемлекеттерде осы халықтық IPO бағдарламасы қолға алынған, бірақ нәтижесі көңіл көншітпейді олардағы. Неге? Ал Еуропа мемлекеттерінде, ақшта жағдай тіптен басқаша. Ақш Еуропаларда былай болған ғой. Ақш Еуропаларда ол жастайынан бастап осы қор нарығы туралы, акция туралы, облигация туралы білім беру өсірген. Ол жерде мынандай, сіз айлығыңыздың 10-15%-ына акция алып отырады. Түсіңіз ба? 10-15%-ына акция алып отырады. Ай сайын. Ай сайын, түсіңіз ба? 10-15%-ына акция алып отырады. Ол күндердің бір күнінде өскен кезде ол бір актив болып тұрады, түсіңіз ба? Сізге. Жаңағы Абдулла айтқандай дұрыс, біздегі осы халқымыз өзі сол Европадағыдай деңгейге жету үшін біздегі кішкентайынан біз инвестиция не екен, акция не екен сияқты үйретіп келуіміз керек. Кішкентай шақтан, мектептен бастап десе, садиктен деп айтамыз ғой, балабақшадан бастаса да болады. Ол жақта өте дамыған. Жаңағы айтқандай, Абдулла дұрыс айтады, олар, мысалы, бізде 10% пенсионныйға фондқа тастап отырамыз ғой, қорына, иә. Ал оларда, мысалы, пенсионы жаңағы зейнетақы қорына тастаған ақшадан бөлек, тағы да 10% мына құнды қағаздарға жіберу керек деп отырады. Сондықтан олар қартайған уақыттарында зейнетке шыққан кезде өздеріне өздері қожайын болып, қыдырып, әр жерде, әр мемлекетке ұшып жүре береді. Ал біздікілерді, сол халқымызды сол деңгейге жеткізу үшін олар қазірден бастап түсіне бастау керек. Түсінікті. Мәселен, мен акция сатып алғым келеді. Не істеймін, қайда барам? Біріншіден, сіз өзіңізге брокер таңдайсыз. Брокерді лицензия, Нацбанктың лицензиясы бар брокерді тапсаңыз, ары қарай, мысалы, филиал болса, соған барсаңыз, сізге центральный депозитариядан шот ашады, сізге өзіңізге жеке консультант дейміз ғой, жаңағы кеңесші. Ол кеңесші тегін қызмет істейді? Әрине, тегін қызмет істейді. Брокерлік комиссиясы аз брокер болу керек, сізге қалтаңызды үнемдейтін дегендей. Жақсы кеңесші болса, сіздің акцияларыңызды анда салу керек, мында салу керек, мынаны қазір сатсаңыз, мына жерден сіз пайда табасыз деп, сізге жақсы кеңес береді. Ол өте маңызды сізге. Дұрыс бас, өзіңіз. Абдулла мырза, алғашқы акцияны сатып алу үшін қанша қаржы керек? Алғашқы акцияны сатып алу үшін ол көп қаржы міндетті ме? Көп қаржы міндетті емес. Көп қаржы міндетті емес.
бір мысалға 100 теңгеңіз болса да акция сатып аласыз. Жаңағы 1000 теңге болса да акция сатып аласыз. 10000 теңге акция сатып аласыз. Оның бір шегі жоқ деп айтуға болады. Түсінікті. Басқа алып қосарыңыз бар ма? Әрине, жаңағы бізде өте көп мынау 10 акция кигоктікі алып кірген адам болды. Сол кездегі 5000 теңге. Қазіргі сол 5000 теңгелері қарап отырсаңыз, 10 акцияның бағасы қазір 14000 шағында болады, және 6-7 рет дивиденд төлегенде сізге әжептеуір ақша болып қалады. Сол 5000 теңгені сіз бір мысалы шайға барып бір жерде отырып қайтқаныңыз ғана. Олар сол 5000 салып, міне, жыл өткеннен кейін әжептеуір ақша алып 20000 теңге көлемінде алып отыр. Абдулла мырза, мысалы үшін қалтық IPO, мысалы акция. Ол бір компанияның акциясын сатып алып қойып, темей ұстап тұрса тұрғаны дұрыс па? Жоқ, әлде лезде сатып алып отырса тез өсе ме? Өте орынды айттыңыз. Негізінде, мынау среднесрочный дейді ғой. Негізінде тез сатып күнделікті алып сатып отырғаннан гөрі, среднесрочный периодта 3 айдан 6 айға ұстасаңыз акцияны. Сол кезде белгілі болып қалады. Сіздің ол күнделікті алып сатқан табысыңыздан жаңағы 3 ай мен 6 айдың арасында ұстап отырсаңыз, ол әлде қайда одан көбірек табуыңызға болады. Демек, бір компанияның акциясын сатып алып ұстап отырудың қажеті шамалы дейсіз ғой, солай ғой? Қажеті шамалы. Енді қараңыз, өте дұрыс сұрақ. Бұл жағдайда сізге осы Зайра Мукатовна қызметкерлері сізге күнделікті электрондық поштаңызға немесе телефон арқылы сізге кеңес беріп отырады. Мына акцияны сатыңыз, мына акцияны алыңыз, мына акцияның перспективасы жоғары болып тұр, мына акцияның перспективасы нашарлау болайын деп жатыр, деп бұл кісілер кеңес беріп отырады. Осы кісілердің кеңесімен жүріп отырсаңыз, сіз ешқандай бір үлкен жаңағы ақшаңыздан айырылмайсыз. Түсінікті. Нұрке, жаңағы... Бір сұрақ. Тегін қызмет көрсетесіздер. Әрине. Солай ғой. Қазақта бір мақал бар. Тегін ірімшік қақпанда деген. Сіздерге не пайда сонда? Соншама 50000-ға жуық адамның әрқайсына қоңырау шалып, мына акция күтеді, мына акция көтеріледі деп айтып отырдың, сіздерге пайдасы қаншалықты? Жаңағы айттық қой, брокерлік компания өзінің комиссиясы бар деп. Өзінің комиссиясы бар. Әрине. Содан сіздер біз пайда табасыздар. Жалақы сол жақтан аламыз, иә, пайда табамыз. Біздің брокерский компания, любой брокерский компания сол комиссиядан пайда табады. Жаңағы айтқандай, кім мен Абдулланы кішкене жалғастырып кетсем, жаңағы қандай акция деп айтып отырсыз ғой, алып сату деген сияқты. Ол біріншіден компанияның өзінен байланысты. Мысалы, мынау біздегі мыс компаниялары бар. Дүние жүзінде мыс өсіп жатса, ол неғып өспестен біздікі. Сондықтан біз айтамыз, дүние жүзінде мыстар жақсы өсіп жатыр, содан компания алайық деп. Немесе мынау қазақ КСЛ компаниясын біреулер сатып алайын деп жатыр, қазір бағасы өсу керек деп. Сондай жақсы ақпараттар болса, біз звондап әрине қоңырау шауып айтамыз, осындай деп. Сол моменттерді пайдаланып, біз халқымызға пайда тауып беруіміз керек. Одан сіздер де пайда табасыздар. Иә, комиссия ғой. Рахмет. Жалпы бізге берілген уақытта кішкене өз мәресіне жетіп отыр. Бүгінгі тақырып төңірегінде қысқа мұсқа түйінсөз. Жаңағы айтқандай, биыл шыққан, біз естігеніңіз бар шығар, бізде IPO-ға Банк Астана шықты. Өте жақсы сұраныс болды. Мысалы, 2,5 миллиард сұраған ақшалары 6,5 миллиардқа шейін бізде жиналып, олар өздерінің 6% көбейтуге тура келді. Ол компанияның, мысалы, Underwriter, біз шыққаннан кейін, Underwriter деген компания шығарып отқан компаниясы да, біз Underwriter Банк Астананы шығардық. Сондықтан ол компанияны тағы да біз Москва биржасында шығардық. Біздің біраз қазақстандық акцияларды қазір московский, российский, ресейлік қорларына шығарып отырмыз. Ресейдің біраз акцияларын Қазақстанға келіп, біз маркетмейкер болып отырмыз. Сондықтан бізде қазір алатын акцияның да түр-түрі бар.
голубой фишка дейміз, түрлі-түрлі акцияларында список үлкейді дейміз. Сондықтан келсеңіздер болады. Біздің мекен жайымыз Қонаева 59, бизнес-центр Астана. Қонаевада жоғары келешітқанда пединститутқа қарама-қарсы. Абдулла Мырза, қаржысы бар, бірақ жүрегі дауламай жүрген оңтүстік қазақстандықтарға не айтасыз? Мен айтарым, бұл қор нарығын елбасымыздың өзі қолдап отыр. Мынау Астанада международный финансовый центр салынып жатқан осы бір қор нарығын дамытудың бірден бір көзі деп табуға болады. Мен оларға айтатыным, ешқандай қорқудың қажеті жоқ. Мен өзім басымнан өткенде айтып жатырмын, ешқандай қорқудың қажеті жоқ. Сіз жалғыз емессіздер, өткен сіздерге әр бекітіледі, консультант бекітіледі. Сол үшін мен ешқандай қорқудың қажеті жоқ. Акция сатып алу керек. Адам өзінің қаржылық сауаттылығын арттырады, және де қосымша пайда табуға әкеліп салатын. Рахмет. Көп-көп рахмет, студиямызға келіп бір қатар сұрақтарымызға жауап беріңіздер, жұмыстарыңыз жемісті болсын. Құрметті көрермен, бізге берілген уақытта өз мәресіне жетіп отыр, келесі жүздескенше.